Хабарымыз өзгеде ақпараттармен жалғастырсақ, ақш соты Ильяс Храпуновты кінәлі деп таныды. Бұл туралы Әділет министрлігі хабарлады. Ведомство мәліметінше Нью-Йорктегі сот Алматы қаласы мен БТА банктың пайдасына шешім шығарды. Храпунов сотты құрметтемеу айыбымен кінәлі деп танылды. Федералдық судья оның бұрынғы сот шешімін орындамаған анықтаған. Енді Ильяс Храпунов қаржылық жағдайы мен әрекеттері жайлы толық мәлімет беруге міндетті. Талап орындалмаса, оған қосымша санкциялар қолданылады. Сонымен қатар ол Алматы қаласы мен БТА банкке соттық құрметтемеуі салдарынан келген шығындарды өтеуі тиіс.